Ирі сауда нысанның алдына ертемен жиналған кәсіпкелер қарасы көп нысаннан сауда орын жалғалып, нәпақа тауып жүргендер екі айдан бері әрі-сәрі күйге түскен. Мамыр айының басында бір жарым күнге ашылған сауда үйі қайта жабылып қалған. Ештеңе түсінбеген олар бүгін жұмыс орындарының алдына жиналды. Санитарный меры дейді, 2000 квадраттан көп дейді. Оның басында ярмарка бізден 300 көп. Илек деген мына қарама-қарсы рынктар бәрі істеп тұр, соның арасында біз істейміз. 100-ден астам арендатор бар, оның каждыйында продавец бар, ол бәрі жұмыссыз қалған дегенде. Не себепті деп түсіндірді сіздерге? Маска кимей жүрсіздер ме? Маска кимей жүрміз дейді, сол көп көп причинасы. Больше 2000 квадратов дейді біздің аренда площадь. Бұл жай екі ай болып қалды, бізде кредитіміз бар. Мен ойлаймын, мына жоғарыда отырған депутаттар не ойлайды екен? Жұмыстарын істемей ме екен? Біз неге осылай жиналамыз? Ол қайыққа қарап отыр, халыққа неге қарамайды? Біз өзіміз, міне, өз күшімізбен осы жұмысты істеп жатырмыз. Бізге государство көмек беріп жатқан жоқ. Бізден басқа да рыноктар бар, авторыноктар. Олар ашық істеп жатыр. Неге біз істей алмаймыз солай? Қандай нарушение айтсын, бізде не нарушение болды? Кәсіпкерлер бізге мән-жайды түсіндірген ешкім болмады деп ағынан жарылып 120 кәсіпкер бірігіп жергілікті әкімдікке жазбаша да телеарналарда болып жатқан ақпарат сағатында ауызша сауал жолдаған, бірақ жауап мүлде берілмеген. Ал нысан алдында болып жатқан жағдайға байланысты асығыс жеткен базар әкімшісі Ирина Моисеенко ашылған күнақ келген тексеру тобы асханада тамақтану кезінде санитарлық талап сақталмады деген тұжырым шығарғанын түсіндірді. Сондықтан базар басшылығы орталықты заң шеңберінен аспай жапқан. Рынок Улиавто закрыт по постановлению главврача СЭС. Ашылған бірінші күні тексерушілер келді. Барлық аумақты қарады, асқананы аралаған кезде саудагерлер тарапынан талаптың сақталмағандығын анықтады. Яғни асқанаға келушілер ара қашықтық бетперде кию тәртібін сақтамаған. 2000 шаршы метр жерден асатын аумағы бар ірі сауда нысанында 200-ден аса жеке кәсіпкер нәпақасын тауып отыр. 100-ден аса бутиктің жұмысы тоқтап тұр. Шаһарда көлік құралдарын сататын шағын дүкендер мамырдың ортасынан бастап жұмыстарына кіріскен. Ал ең ірі көліктің қосалқы бөлшектері сататын базардың ауыр технологияларға қажетті құралдарға арналған бөлігі ғана ашық тұр. Жұлдыз Мейірханова, Сергей Калашников, Тәулік.